Түркі әлемі бірыңғай әліпби нұсқасын қабылдады. Ол 34 әріптен тұрады. Толығырақ айтып берейін. Ақпаратты бірінші түрік баспасөзі тарата бастаған. Сөйтсек, бұл шын мәнінде Бакуде өткен отырыстан белгілі болды. Ақпаратты штаб-пәтері Астанада орналасқан Түркі академиясының сайтынан тауып алдық. Бұл Түркі әлемі ортақ әліпби комиссиясының Бакуде өткен үшінші отырысы екен. Әліпби 2 жыл бойы әзірленіп, ұзақ талқыдан кейін қабылданып отыр. Түркі академиясы бұл басқосудың табысты аяқталуын тарихи сәт ретінде бағалауға болады дейді. Сонымен бұл отырыста ғалымдар 1991 жылы қабылданған латын қарпі негізіндегі жаңа әліпбиді қарастырып көрген екен. Осы нұсқа қабылданып, нәтижесінде 34 әріптен тұратын ортақ түркі әліпбиі туралы ұсыныс бойынша келісімге қол жеткізілді. Әр әріп түркі тілдерінде кездесетін әртүрлі фонетикалық дыбысты білдіреді екен. Алайда мұнда маңызды және назар аударатын екі мәселе бар. Біріншісі, бұл түркі әлемінің ортақ әліпбиі емес, ортақ әліпби нұсқасы. Демек, әліпбиді айна қатесіз алуымыз керек деген сөз емес, әр түркі халқы өз әліпбиін жасауда осы нұсқаға сүйенеді деген сөз. Себебі әр тілдің өзіне тән дыбыстары бар. Ал екінші мәселе, ортақ әліпби нұсқасы әзірше жарияланбады. Академия өкілдері алдағы уақытта таныстырамыз дейді. Жариялана салысымен оны әшкере деп аталатын телеграм арнамызға жариялаймыз. Сілтеме профильде жазылып қойыңыз.